Өтілген ер шығады. Сосын. П дизюнгсе ер. Сосын конъюнкция. Q терістеу. Дизюнгсе ер шығады. Осылай алып алдым КНФ-ті. Үшінші кезде осы КНФ-ті ЖКНФ-ға келтіріп алдым. Ол үшін P дизюнгсе ер, конъюнкция Q-дің терістеуі дизюнгсе ер. Бізде бірінші жақшада P мен R бар, бізге Q жетіспейді. Q-ді қосамын, одан кейін конъюнкция, енді Q-дің бірінші жақшада өзін аламын, келесі жақшада Q-дің терістеуін аламын. Сосын, келесі жақшаны қараймыз. Келесі жақшада Q-дің терістеуі мен R бар, бізге P жетіспейді. Сондықтан да Q-дің терістеуі дизюнкция R, дизюнкция P-нің өзін аламын. Келесі жақшаға Q-дің терістеуі дизюнкция R, дизюнкция P-нің терістеуін алып шығарамын. Енді рет-ретімен жазамын. Бірінші айнымалыларды бірінші P, Q, R мен. P, Q, R-дің дизюнкциясы, одан кейін конъюнкция P, дизюнкция Q терістеуі, дизюнкция R. P-ның дизюнкция Q-дің терістеуі, дизюнкция R. Конъюнкция P-ның терістеуі, дизюнкция Q-дің терістеуі, дизюнкция R. Осыдан бізде бірдей жақшалар бар ма, соны қараймыз. Бірінші, P, дизюнкция Q, дизюнкция R. Бұл тек қана бір жақша өзін жазамыз. Келесі де, P, дизюнкция Q-дің терістеуі, дизюнкция R. Мұндай бізде екі жақша шықты, соның біреуін ғана жазамыз. Біреуін алып тастаймыз. Сосын, конъюнкция P-нің терістеуі, дизюнкция Q-дің терістеуі, дизюнкция R. Бізде ЖКНФ сонда 3 жақшадан 3 мүшеден тұрады. Келесі бізде енді ЖДНФ-қа келтіріп аламыз. ЖДНФ-қа келтіру үшін бізде ДНФ жақша P конъюнкция Q-дің терістеуі, дизюнкция R. Мұнда бізде бірінші жақшада R жетіспейді. Сол үшін бірінші жақшада бірінші R-дің өзін, сосын дизюнкция R-дің терістеуін аламыз. Енді екі жақшаға алып шығарамыз. Ол үшін R-дің конъюнкциясы P, R-дің конъюнкциясы P-нің терістеуін аламыз. Екі жақша қылып аламыз. Осыдан кейін бірінші және екінші жақшаны өзін жазып қоямыз. Ал үшінші жақшада R мен P бар, Q жетіспейді. Сондықтан біз Q-ді қосамыз. Сосын оның терістеуін қосамыз. Ал төртінші жақшада R мен P-нің терістеуі бар. Бізде Q жетіспейді. Сол үшін Q-ді қосамыз. Сосын Q-дің терістеуін қосамыз. Одан кейін рет-ретімен жазып шығамыз. Бірінші P-ны, Q-ді, R-ді. Осылай жазып шыққан кезде бізде бірінші мен төртінші жақша бірдей. Онда ол екі жақшаның біреуін аламыз. Сонда жауабы бізде P-ның конъюнкция Q-дің терістеуі конъюнкция R, дизюнкция P-ның конъюнкциясы Q-дің терістеуі конъюнкция R-дің терістеуі, дизюнкция P-ның конъюнкциясы Q, конъюнкциясы R, дизюнкция P-ның терістеуі конъюнкция Q, конъюнкция R жазылған. Келесі де дизюнкция P-ның терістеуі, конъюнкция Q-дің терістеуі, конъюнкция R. Бізде бұда 5 мүше шықты. Бұл ЖДНФ-ге келтіргенде 5 мүше шықты. Жалпы, апа енді кестесін қосайын ба? Иә, кестесін қос. Неше жақша шықты, сосын кестемен салыстырасың ғой. Аха. Кесте дайын кестең бар ғой, соны сала ғой. Бар, бар, дайын кестең бар қазір. Жақшалар саны бірдей ма, соны тексер. Aha.
Көрініп тұр ма? Иә, бұнда мен енді ақиқатты жалғандық кестесін құрып алдым. Енді салыстырамыз. ЖКНЕ бізде жалған мәндерді қабылдайды. Сонда бірінші скобкада ақиқат ақиқат жалған болып тұр. Бұнда бізде P мен Q терістеу R өзін жазамыз. Сосын екінші жашамыз бізде жалған ақиқат жалған болып тұр. Онда P-ның өзін жазамыз, Q-дің терістеуін аламыз және R-дің өзін аламыз. Ал үшінші жақшамыз біз екінші жақшада бізде жалған ақиқат жалған болып тұр. Онда P-ның өзін аламыз, Q-дің терістеуін аламыз, R-дің өзін аламыз. Ал енді үшінші жақшада қарайық. Үшінші жақшада үшеуде жалған болып тұр. Онда оның біз үшеуінде P-ның, Q-дің, R-дің өзін аламыз. Енді бізден үш жақша шықты бұл ЖКНФ. Енді ЖДНФ-ті қарайық. ЖДНФ бұл бізде ақиқат мәндерін қабылдайды. Бірінші жақшада P, Q, R-де ақиқат болып тұр. Онда біз ақиқаттық мәнін алып жазамыз. Келесі ақиқат жалған ақиқат болып тұр. Онда P-ның өзін аламыз, Q-дің терістеуін аламыз және R-дің өзін аламыз. Келесі жақшада бізде ақиқат жалған болып тұр. Онда P-ның өзін аламыз, Q-дің терістеуін аламыз, R-дің терістеуін аламыз. Үшінші жақшада бізде жалған ақиқат ақиқат болып тұр. Онда P-ның терістеуін аламыз, Q-дің, R-дің өзін аламыз. Ал бесінші соңғы жақшада екі жалған және R ақиқат болып тұр. Онда P-ның терістеуін, Q-дің терістеуін аламыз және R-дің өзін аламыз. Сонда бізде 5 ақиқат және 3 жалған жауап шықты. Аналитикалық тәсілмен шығарған таблицалық әдіспен екеуі бірдей мәндер ма? Бірдей мәндер, иә. Сонда Жұлдыз бұл жағдайда бір ғана формуланың бес түрлі жағдайда есеп шығарды. ДНФ-ын формуланың, берілген формуланың, КНФ-ын, ЖДНФ-ын, ЖКНФ-ын және берілген формуланың ақиқаттық мәндер кестесін құрып шықты. Таблицалық тәсілмен табылған формулалардың нормал формулалары мен аналитикалық тәсілмен табылған формуланың нормал формулалары бірдей болып шықты. Есебі дұрыс шыққан, жақсы Жұлдыз. Сізде сұрақтарың болса, сұрап алыңдар Жұлдыздың есебінен. Ары қарай осы есептерінің қалған пункттерін жалғастырып аласыңдар үйге. Болдық па, сұрақ бар ма? Жақсы, сау болыңдар. Жоқ, апай, барлығы түсінікті. Жақсы, сау болыңыз. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Болыңыз.